Кеш жарық Жетісу арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда Жадыра Медетбек алдымен аңдатпа. Шырғанақ жеген малға шыр бітет. Қазақ ғалымдары мал бордақылауда шырғанақтың пайдасын дәлелдеді. Жаңа азық Алматы облысындағы екі шаруа қожалығында сынақтан өткізіліп жатыр. Татар қаламгерлері Жетісу жерінде Талдықорғанда татар жазушыларымен кездесу өтті. Татар әңгімелер кітабының таныстырылымы болды. Бір өлен, бір әуен, ақындар мен әншілер бір сахнада өнер көрсетті. Талдықорған жұрты ән мен жырдың жауһарларын тыңдады. Шырғанақ ауыл шаруашылығының көсегесін көгертетін керемет өнім. Қазақ ғалымдары осылай деп отыр. Олар шырғанақтан биологиялық белсенді қоспалар жасап, малды бордақылау үшін пайдалануды ұсынды. Әзірге жаңа азық Алматы облысындағы екі шаруа қожалығында ғана сыналып отыр. Шырғанақ пайдалылығы жөнінен өсімдік атаулының патшасы. Бұл әлдеқашан дәлелденген. Салқын аймақтарда ғана өсетін сары жеміс дәрумен мен минералдарға бай. Таңсық әрі пайдалы делінетін шетел апельсиннен өзіміздің шырғанағымыздағы дәрумендер мөлшері 15 есе артық. Дәрі өндірісінде қолданылатын осынау сиқырлы сары жемістен ғалымдар малға арналған биологиялық белсенді қоспалар жасапты. Жаңа азық ет пен сүт сапасын арттырады, төрт түлікті семіртет, қысқасы шаруаның аузын майлайды делініп отыр. Қыста туады қой, декабрьде туған қойларды, соларды апрельде қойдық бордақылауға. Солар 4 айдың арасында бордақылау 20 килограмның 56 килограмм жетті. 250 грамм күнде қосты. Сонан кейін екінші, анау енді басқа құралықта біз ірі қарамалға бердік. Ірі қарамалдың бастанғы олардың жаңағы қалмағы 350-320 килограмм болды. Олар 90 күнде, олар 100 кило қосты. Полиция қызметкерлері бұдан былай жол қозғалысы ережесін бұзғандардың көлігін соғып тоқтата алады. Жол патрульдік полициясының талабын орындамай, қашып кетуге тырысқандарды ұстау үшін заңнамалық актілерге осындай өзгерістер енгізілді. Жаңа заң қарашаның 10-нан бастап күшіне енеді. Айта кетелік, құқық қорғау қызметі заңындағы өзгертілген бап тәртіп сақшыларының күш қолдануына құқық береді. Оның ішінде жауынгерлік әдістерді сонымен қатар кісен салу, резеңке таяқ, жас ағзатын құрал және жарық және дыбыс ұлғайтқыш құралдарды пайдалануға рұқсат етеді. Ішкі істер саласының мамандары бұл жаңашылдық біріншіден жол көлік оқиғаларының азаюына және қылмыстың алдын алуға септігін тигізеді деп сенім білдіріп отыр. Осы жыл басынан бері Талдықорған қаласының өзінде 170 жол апаты болған. Салдарынан 30 адам қаза тауып, 200-ге жуық жолаушы жарақат алған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 13%-ға жоғары. Автокөлік жүргізушілер заң жүзінде полиция қызметкерлерін тоқтамаған кезінде полиция қызметкерлері автокөліктерін жүргізушілерін қысып тоқтатуға рұқсат берілді. Және де қару қолдану ережелері өзгеріп, қазір таңда қаруды толығымен қолдануға рұқсат берілді. Талдықорғанда марихуана сатумен айналысқан ерлі-зайыптылар ұсталды. Олар сіріңке қорабына салынған есірткіні көбіне жастарға саудалап келген. Осыны дәлелдеу үшін есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының жедел қызметкерлері күдіктілерден бірнеше рет марихуана сатып алған. Оларды құрықтау барысында ерлі-зайыптылардың автокөлігінде жасырылған 100 граммдай марихуана табылды. Қазір бұл дерекке қатысты Қазақстан Республикасының құқық қорғау кодексінің 297 бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Сонымен қатар облыс орталығында есірткі сатқан 34 жастағы азамат қолға түсті. Үйін тінту барысында полиция қызметкерлері одан 12 келі 153 грамм марихуана тәркіледі. Ол бұл есірткіні арнайы пакеттерге салып, кезекті сатылымға шығару үшін даярлап қойған екен. Жыл басынан 74 есірткі сатушы қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Заңсыз айналымнан 1,5 тоннадан астам есірткі заттар тәркіленді. Оның ішінде героин, марихуана, гашиш. Есірткімен күрес жұмыстары одан әрі жалғасуда. Талдықорған қаласының полицейлері облыс аумағында пәтер ұрлығымен айналысып келген екі азаматты қолға түсірді. Олар жылдар бойы тұрғындардың үйінен құнды заттарын жымқырып келген. Біреуі бұған дейін осындай әрекет үшін істі қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Қазір оның 21 пәтер ұрлығына қатысы болуы мүмкін деген күдік бар. Екінші ұсталған азамат Алакөл ауданының тумасы. 19 жастағы күдіктінің пәтер ұрлығынан келтірген шығыны 2 миллион теңгеден асады.
жыл басынан бері облыс орталығы Талдықорған қаласында 1800-ден аса ұрлық және тонау деректері тіркелген. Талдықорған қаласы ішкі істер басқармасының қызметкерлерімен пәтер ұрлығына күдікті ретінде 2 азамат ұсталды. Оларға қатысты қазіргі кезде Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Және де олардың осы сипаттағы басқа да қылмыстарға қатыстылығы тексерілуде. Талдықорған қалалық пробация қызметінің есебінде тұрғандар қалаған мамандығын меңгере алады. Оларға Талдықорған аймақтық еңбекке орналастыруға жәрдем көрсету қоры көмектеседі. Бүгін Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде осы мәселеге арналған жиын өтті. Онда Талдықорған қаласы бойынша қылмыстық атқару инспекциясы пробация қызметінің есебінде тұрған адамдарды жұмысқа орналастыру мақсатында көмек көрсету тақырыбы талқыланды. Айта кетелік, наурыздан қарашаға дейін қор 50-ден аса құқық қорғау және психологиялық консультация өткізген. 10 адам көмекке жүгінсе, оның біреуі жұмысқа тұрған. Ал мамандық меңгеремдеушілерге арнайы қайта даярлау курстары бар. Онда 3 айда аспазшы, электрдәнекерлеуші, электр жөндеуші және тағы басқа мамандықты меңгеруге болады. Шартты мерзімде сотталған адамды жұмысқа орналастыру, жұмысқа қамту, медициналық көмек көрсету, жаңағы басқалықты заңдық көмек көрсету бойынша жұмыс жүргізіледі. Олардың жаңағы өтініші бойынша Талдықорған аймақтық жұмыспен қамту орталығына жіберіледі. Базардағы жабайы сауданы жойып, сауда мәдениеттілігін қалыптастыру қазір еліміздің кәсіпкерлер қауымдастығының басты мақсаты. Осыған байланысты мемлекет тарапынан отандық кәсіпкерлерге де қолдау көрсетіліп жатыр. Мәселен, бір Еңбекші Қазақ ауданында 16 мың кәсіпкер бар. Олардың 3800-ге жуығы сауда орталығын ашып, ісін дөңгелетіп келеді. Солардың бірі Техноград сауда үйі. Есік қаласының тұрғындарын тұрмыстық техникамен қамтамасыз етіп келе жатқан дүкенге бүгін бір жыл толды. Бүгін Есік қаласында аудан тұрғындары үшін кішігірім той. Техноград сауда орталығының ашылғанына бір жыл толды. Осы аз уақыт ішінде дүкен айтарлықтай жетістіктерге қол жеткізген. Мәселен, биыл Ақтөбе қаласында өткен сауда үздігі 2015 республикалық байқауда бақ сынады. Шараға қатысқан 45 кәсіпкер арасынан топ жарып, ең үздік сауда орталық номинациясы бойынша бірінші орын иеленді. Біз енді жолдасымыз екеуміз 15 жылдан бері осы саудамен айналысып келе жатырмыз. Бұл біздің үлкен арманымыз болды. Сол арманымызға жетіп, Алла бұйыртса, міне бір жылдың ішінде үлкен жетістіктерге жетіп отырмыз. Болашақта жеке өзіміз отандық өнім шығарғымыз келіп отыр. Сол мақсатымыз жиһаздарды өзіміз жасап, цех ашқымыз келіп отыр. Тұтынушыға бағасы қол жетімді әрі сапалы өнімді ұсыну кәсіпкердің басты міндеті. Сондықтан нарық заманына сай жұмыс жасауымыз тиіс дейді сауда жетекшілері. Осыған байланысты дүкен бүгін алғаш рет жиһаз сататын бөлімін ашты. Тауарлар Украина елінен арнайы әкелінген. Бұл жергілікті тұрғындар үшін таптырмас мүмкіндік. Жиһаз бөлімінің ашылуы бізге ерекше қуаныш сыйлап тұр. Себебі бізге осы қаладан алыс емес, жақын жерден өзімізге қажетті бұйым алуға мүмкіндіктер туып тұр. Мемлекетіміздің нығаюы осындай игі істерден бастау алады деп ойлаймын. Сондықтан да бүгін барлық жұмысымызды қойып жүгіріп келдік. Өте жиһаз мол қойылған. Сондықтан да алдағы уақытта осы жерден біз аламыз деп ойлаймыз. Кәсіпкерлер екі бағытты ұстану керек. Бірінші қала көркін келтіретін ғимарат, екінші жергілікті тұрғындарды жұмыспен қамту мәселесі. Жалпы аталмыш сауда орталығында 30-ға жуық жұмысшы бар. Алдағы уақытта бұл кәсіпорын жұмыс орнын ұлғайтып, істі ілгерілетуді жоспарлап отыр. Мадина Берқызы, Степан Мирешко, Жетісу телеарнасы, Еңбекші Қазақ ауданынан. Ал енді экономика жаңалықтарына шолу жасап өтейік. Қарайлым, экономика саласында қандай елеулі жаңалықтар бар екен? Өткен аптадағы доллардың шарықтауы елдегі қымбатшылықты еселей түсті. Мәселен, бір қатар өңірлерде техниканы бұлай қойғанда азық түлік, дәрі-дәрмек, тіпті нан бағасы да қымбаттап кетті. Құрметті көрермендер, ел экономикасындағы елеулі жаңалықтарды бірер секундтардан соң баяндайтын боламын. Арнамыздан алыстамаңыздар.
Шымкент мұнай өңдеу зауыты өндірістік қуаттылығын қайта жаңаламақ. 2017 жылдан бастап аталған өндіріс орны Еуро 4 және Еуро 5 стандартындағы жанармай шығаруды жоспарлап отыр. Мұндай сұйық отын қатарына экологиялық стандарттарға сай келетін бензин түрлері ғана жатады. Демек, бұл орталық АЕ-80 маркалы бензинін шығаруды тоқтатады. Сонымен қатар зауыт басшылығы 2017 жылдан бастап мұнай өңдеу тереңдігін 80%-ға, өнім шығару көлемін жылына 6 миллион тоннаға, ал жанармай өндірісін 3 есеге көбейтеміз дейді. Алайда бұл тұста оның құны қанша болады? Ол жағын ашып айтуға жүрексінді ме әйтеуір жариялай қоймапты. Самұрық-Қазына қоры халықтық IPO-ға 5 компаниясының акцияларын шығарады. Бұл туралы қордың басқарма төрағасының орынбасары Дәурен Ердебай мәлімдеді. Үлесін ортаға салғандар қатарында Қазмұнайгаз, Қазатомпром, Қазақстан темір жолы Самұрық Энерго және Тау-кен Самұрық акционерлік қоғамы бар. Дәурен Ердебайдың айтуынша, үлкен жобаға қызығушылық танытып отырған инвесторлар көп. Соған қарағанда бүгінгі дағдарыс қалталыларды қыса қоймағандай. Кім алады акцияны? Артық ақшасы бар адамдар алу керек. Қанша біз халықтық IPO дегенмен де, оның басты мақсаты бүкіл халыққа емес, халықтың ішіндегі белсенді осы бүгін артық қаржысы бар адамдар алмаса, қарапайым кісілерге қиындау болады. Иә, артық ақшасы барлар соны еселеу үшін сатып алады, алайда оның тәуекелі үлкен. Себебі валюта құбылып кетсе, салымшы межеленген қаржыдан қағылып қалуы мүмкін. Бұл бір. Ал екінші қауіп жыл сайын төленетін дивидендке байланысты. Жалғастырамыз. Кәсіпкерлерді оқыту бағдарламасын халық қалаулылары тиімсіз санайды. Сол себепті оны мемлекеттік қордан емес бизнес құрылымдар есебінен қаржыландыру қажет. 2016-2017 жылдарға арналған бюджет бойынша жұмыс кезінде мәжіліс депутаттары ұлттық экономика министрлігіне осылай деді. Айтуларынша ақпаратты қолдауға және кәсіпкерлердің біліктілігін арттыруға бөлінетін қомақты ақша басқа салаларға жұмсалғаны дұрыс. Елімізде одан өзге қолдауға мұқтаж тиімді салалар жетерлік. Расымен де, мемлекет қаржысын қайтарымы бар дүниеге жұмсау қажет. Бірақ бизнес өкілдерін оқыту депутаттар айтқандай бос ысырап па? Олардың ұсынысы мақұлдана ма? Бұл сұрақтардың жауабы әзірге белгісіз. Айта кетейік, келер жылғы бюджет шығындары 7 триллион теңгеден асады, керісінше қазынаға құйылатын түсім 6,5 триллион болады деп жоспарлануда. Ал мемлекеттік мекемелер мен мектеп салусында әлеуметтік жобаларды қаржыландыру әрі қарай жалғасады, бірақ жаңа жобалар әзірге қаржыландырылмайды. Ел экономикасындағы бүгінгі жаңалықтар осындай, хабар соңында валюта бағамымен таныстырып өтейін. Кеше күнмен салыстырғанда доллар түсті. Яғни сатып алу 306 тенге 2 тиын болса, сату 308 тенге 2 тиын болып тұр. Еуран сатып алу 329 тенге 50 тиын, сату 332 тенге 55 тиын. Ал Ресей рублін сатып алу 4 тенге 40 тиын болса, сату 4 тенге 90 тиын болып тұр. Тенгеміздің тұғыры биік болсын. Қорытынды жаңалықтар топтамасын одан әрі әріптесім жалғастырады. Жадыра, рахмет арайлым. Ал біз хабарымызды одан әрі ел жаңалықтарымен жалғастырамыз. Қазақстан улы қалдықтарды ауаға шығаруды 15%-ға азайтады, ал Азбука Жилья компаниясының бір нысанын болгариялық компаниялар салып беруді жоспарлап отыр. Еліміздегі елеулі оқиғалармен тілшіміз таныстырады. Еліміз улы қалдықтарды ауаға шығаруды 15%-ға азайтады. Қазақстан 90 айында Парижде өтетін Біріккен Ұлттар ұйымының ауа райы жайлы конференция саясында тиісті міндеттемеге қол қойды. Бұл туралы жасыл экономиканы қолдаумен G-Global дамыту коалициясы заңды тұлғалар бірлестігінің басқарма төрайымы Салтанат Рахымбекова мәлімдеді. Оның айтуынша, еліміз улы газдарды азайтуға энергия өндірудің заманауи тәсілдеріне көшу, жылу электр орталықтары мен тұрғын үйлерді жаңғыртудың арқасында қол жеткізуді жоспарлап отыр. Атышулы Азбука Жилья компаниясына тиесілі Экспотаун тұрғын үй кешенін болгариялық инвесторлар салып беретін болды. Құрылысы бел ортасынан тоқтап, қаражаты компания басшысымен бірге ғайып болған нысанға шетелдіктер 100 миллион доллар қаржы құяды. Бұл туралы Астанада Болгария Қазақстан сауда палатасының кеңсесін ашу салтанатында белгілі болды. Екі тарап қол алысып, әріптестік орнатқан алғашқы меморандум көктемде басылатын осы құрылысқа жол ашады.
Узақ жылдар бойы қызметін абыроймен атқарған 237 қазақстандыққа биыл еңбек ардагері деп аталатын мемлекеттік награда табысталады. Мәртебелі марапат иелерінің өнегелі өмірі облыстық және аудандық деңгейде өткізілген форумдарда дәріптеледі. Мұндағы мақсат аға буынның нәтижелі қызметін өскелең ұрпаққа үлгі етіп, оларды жалпыға ортақ еңбек қоғамына жұмылдыру, дейді денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрінің орынбасары Біржан Нұрымбетов. Үшінші дәрежелі еңбек даңқына ие болған азамат еңбек еріне теңестірілетін болады. Әліде ондай марапаттаулар алдағы келе жатқан мерекелер шеңберінде беріледі. Ал алғашқы еңбек даңқының егерлерін тәуелсіздік күнінде марапаттау көзделіп отыр. Ақмола облысында мал ұрлығы тыйылмай тұр. Жыл басынан бері аймақ полицейлері ұрылар қолды қылмақ болған 3000-нан астам малды өз иесіне қайтарған. Осыған байланысты 143 қылмыстық іс қозғалып, кінәлілер жазасын алды. Қазір өңірде тәртіп сақшылары жолдағы барлық жүк көліктерін тексеріп жатыр. Полицейлердің айтуынша, ұрылар малды жайылым басынан айдап әкетіп, оларды көліктермен маңайдағы аймақтарға сатуға жібереді екен. Ал кейбірі тіпті малды далада жүрген жерінен бауыздап, етін базарларға өткізуге алып баратын көрінеді. Жақында ғана дәл осындай әрекетке барған Астана қаласының 4 тұрғыны құрықталған. Айгерім Серікханқызы, Жетісу телеарнасы. Ешкімде ешнәрседе ұмытылмайды. Бүгін Ауған соғысының ардагері, ерлігі үшін медалінің егері Тоқтарбек Иманғалиевқа өзі білім алған мектебінде ескерткіш тақта орнатылды. Ол Ескелді ауданы Ешкөлмес ауылындағы Шестаков атындағы орта мектептің түлегі. 1980 жылы 10 жылдықты тәмамдасымен әскер қатарына алынды. Бұл кеңес үкіметінің интернационалдық борыш деген желеумен Ауған соғысына енді араласып жатқан кезі болатын. Тоқтарбек те бірден жат жердегі соғысқа аттанды, бірнеше рет жарақат алды. Әйтсе де елге қайтқан жоқ, әскери госпитальдарда ем алып, артынша қайтадан майданға араласты. Жүрек жұтқан жігіт қанқұйлы шайқастардың бірінде ерекше қайсарлығын көрсетті. Ерлік үшін медалін иеленді. Көп ұзамай қатты жарақаттанып, контузия алып елге оралды. Үйленіп шаңырақ көтерді, ол сүйді. Бірақ дәл сол жылдарда алған ауыр жарақат оған бір сәтке де маза берген жоқ. Денсаулығы тұтамдап таусылып, ардагер биыл жазда ауыр науқастан соң көз жұмды. Туған мектебінде ескерткіш тақта орнатқан қарулас достары оның есімі мәңгі елесінде қалғанын қалайды. Бұл тақта тек Тоқтарбекке ғана емес, 10 жылға созылған Ауған соғысында қаза тапқан 14,500 кеңес жауынгерге дейін құрметтейді. Естеріңізге сала кетелік, Қазақстаннан бұл соғысқа 22,000-нан аса азамат аттанды. Басым бөлігі отан алдындағы борышын өтей жүріп, жат жерде оққа ұшты. Оннан екісі жараланып, жарым жан болып қайтты. Ол Ауған соғысының ардагері ерлігі үшін медальмен марапатталған кезінде жарақат алып, сол кейін сол осы жарақаттардың саласынан осы дүниеден көз жұмды, озып кетті. Бүгін мына андай ескерткіш тақтайша қойылып мектепте жүріп жатқан іс-шараның бір жастар үшін тәрбиелейтін егістері көп. Себебі біздің жастарымыз білу керек өздерінің осы мектепте ағалары қандай ер азамат болған. Республикалық қауіпсіз жол акциясы басталды. Осыған орай жол сақшылары мен жастар саясаты басқармасы бірлесіп, көріне біл атты флешмоб ұйымдастырды. Талдықорған жастары жаяу жүрушілері көп көшелерде шоу қойды. Шараның мақсаты түнгі уақытта көшелерде абай болуға шақыру. Себебі соңғы 10 ай ішінде Алматы облысы бойынша 500-ден аса жол апаты тіркелген. Ұйымдастырушылардың айтуынша, осындай шаралар көлік қақтығыстарының азаюына септігін тигізеді. Бұл акция 15-ші қараша аяқталады. Басты назарды жаяу жүргіншілерге аударғым келеді. Олар өздерінің қауіпсіздігі үшін жарық шығаратын заттарды киімдерінде, сөмкелерінде қолданса жақсы болар еді. Біздің акция көлік жүргізушілеріне де арналады. Өйткені ауа райына байланысты жаяу жүретіндерді ертерек көріп тоқтаулары керек. Сьерра-Леоне мемлекеті Эбола індетін жеңді, ал 9 жастағы үнді елінің вундеркинді компания басшысы болды. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Сьерра-Леоне мемлекетінде Эбола індетінің таралуы тоқтағанын жариялады. Ұйым мамандары елде 42 тәулік ішінде аурудың жұғуы тіркелмегеннен кейін осындай қорытындыға келді. Бұл Эбола вирусының инкубациялық кезеңінен екесе артық мерзім. Індетпен күресте жеңіске жетуіне байланысты ел астанасы Фритаунда ресми рәсім өтті.
Сьерра-Либонеде ебола безгегнен 4000-дай адам қайтыс болған. Оның 221-і аурухана қызметкерлері. Қазіргі кезде емделген 4000-ға жуық адам дәргерлердің бақылауында. Рәсімге жиналған жұрт үндеттен қайтыс болғандар деске алып, шырақ жаққан. Үнді елінің 3-сынып оқушысы Рубин Пол қалта телефондарына арналған қосымша шығаратын Prudent Games компаниясының бас директоры болды. Небәрі 9 жасында компания басқарған ол киберқауіпсіздік мәселесіндегі конференцияларда сөз сөйлеп жүр. Ал оның әкесі өз баласы басқаратын компанияның бизнес әріптесі. Оның айтуынша зерек бала ақпараттық технологияларға 5 жасынан қызыға бастаған. Сол кезден-ақ ол Scratch программасында еркін жұмыс істеген. Кейін көп ұзамай мектеп есептерін шығара алатын өзінің алғашқы қосымшасын ойлап шығарыпты. Хорватияда өткен парламент сайлауы оппозициялық партияның жеңісімен аяқталды. Патриоттар коалициясының жетекшісі Томислав Карамарка халықтың 3/2-сын өздерін қолдап дауыс бергенін айтып, жақтастарын жеңісімен құттықтады. Сонымен қатар ол алдағы уақытта жұмыссыздықпен күрес, игерусіз жатқан жерлерді халық игілігіне жарататынын және елден жаппай кетіп жатқан жастарды бұл әрекетіне тосқауыл қоятынын мәлімдеді. Жарқын өмір үшін халықты бірге жұмыс істеуге шақырды. Сирия қарулы күштері елдің шығысындағы Ирак пен Левант ланкестік ұйымының 28 содырын мерт қылды. Бұл туралы Синхуа агенттігі хабарлады. Ланкестер Дайер әз-Заур қаласындағы әуе базасына шабылу кезінде ажал құшқан. Олар бұл базаны басып алуға бірнеше рет оқталған. Алайда ол Сирия армиясының негізгі әскери бекеттерінің бірі. Сондай-ақ ланкестер мен қарулы күштер арасында қақтығыстар Ирак пен Сирия шекарасында да жиі қайталанып жатыр. Айгерім Серқанқызы, Жетісу телеарнасы. Достықта шекара жоқ. Талдықорғанда өткен татар жазушылары мен жергілікті қаламгерлердің кездесуі осылай аталды. Облыс орталығына Татарстан жазушылар одағының төрағасы Рафис Қорбан және осы елдің халық ақыны Роберт Минулин келді. Бұл шара татар қазақ ынтымақтастығы фестивалі аясында өтіп отыр. Жиынға Жетісу өңірінде тұрып жатқан татар диаспорасының өкілдері қатысты. Олар жуырда татар және қазақ жазушыларының бірігіп құрастырған татар әңгімелер атты кітабымен танысты. Сонымен қатар еліміздің мәдениет қайраткерлері ғалым Жайлыбай мен белгілі ақын Қасымхан Бегмановтың өлең жинақтары көпшілік назарына ұсынылды. Бір-бірімізді оқымасақ, бір-бірімізді іздемесек, бір-біріміздің тарихымызды, өткенімізді білмесек, әдебиетімізді білмесек, онда біз күннен күнге алыстап қиындай береді жағдайымыз. Негізгі мақсат сол біздің осындай байланыстарымызды жалғыз татар халқымен ғана емес, түркі дүниесімен, тіпті адамзатпен байланыста отырып, кәдімгі үлкен мынау жаһандану кезеңіндегі аламанға түсетін үлкен елдің қатарында Қазақстан бар десек, енді ол өз бетіңмен жүріп үлкен жетістікке жете алмайсың. Ақындар мен әншілер бір сахнада өнер көрсетті. Бүгін Талдықорғанда бір өлең, бір әуен атты ән жыр кеші өтті. Жетісу жұртына жақсы таныс ақындар ел алдында өлеңдерін оқыды. Әншілер сол қаламгерлердің әндерін орындады. Бұл Хуснихат әдебиетті қолдау қоғамдық қоры мен Қазақстан жазушылар одағының бірлескен жобасы. Тыңдалмаған сөз жетім, сол сөздің патшасы өлең оқылмаса, онда әдебиеттің ақынның қадірі қашқаны. Сананы тұрмыс билеген дәуірде оқырман өлең жырдан жырақтап барады. Кітап ашып, ой сергітетіндердің қатары азайған үшін. Осыған алаңдаған ұлт жанашырлары бір өлең бір әуен жобасын қолға алды. Поэзияны шыны керек, оның құнын төмендетіп алдық. Осы ақындар енді сол қаншама әндердің сөзін жазады. Қаншама танымал әншілер орындап жатады, бірақ ақындар тасада қалып бар жатыр. Біз осы ақындарды алдыға шығарып, яғни осы поэзияны биікке көтеру. Хуснихат әдебиетті қолдау қоғамдық қоры мен Қазақстан жазушылар одағы бірігіп ұйымдастырған бұл жоба Алматыдан бастау алған. Алғашқы жыргеші студенттер сарайында өтті. Елге танымал ақындардың басы қосылып, көпшілік тарапынан қолдау тапқан. Ендігі кезек жетісулық ақындарда. Зендір көпке жазылған ғұмырнама.
Кешке Али Сықабай, Ахмет Кендірбекұлы, Әміре Әрінсінді сөз ұсталары бастаған 15 ақын қатысты. Олардың талғамдары, жазғандары түрлі-түрлі болғанымен, оқырмандарына ойлы, мәнді жыр ұсынуға шебер. Кеште кезек-кезегімен бір-бір өлеңдерін оқып берді. Артынан әншілер сол ақындардың сөзіне жазылған әндерді шырқады. Оно жеті ғасырдан қалған, күлтегін тоны көктен қалған қазақтың өлеңі, кешегі абайлардан қалған, Мағжан Сәкендерден жалғасқан, осындай ұлы поэзия, ол сөздің қадырын білу керек адам, сондықтан ақынды елге таныстыруға бір септігін тиеме деген жоба болу керек деп ойлаймын. Жоба арқылы ақынсыз сазгерде, әншіде екі аяғын тең баса алмайтын ұғындыру көзделген. Себебі қазір ақын тасада қалып, ән жазғыштар мен айтқыштардың дәурені жүріп тұр. Ақын шынымен де сахнаның сыртындағы кейіпкер ғой. Сіздің елдің жүрегіне сөзіңіз жетеді. Өзіңізді көрмесе де сөзіңіз жетеді. Біздің бақытымыз сол. Біз енді өлеңді өзімізді таныту үшін ат мініп шапан кию үшін емес, халықтың жүрегіне жетіп, бір сезімін тербейтін, рухын көтеретін әдемі әсерлі дүние болса деп қана жазамыз. Тағылымы мол мұндай кештің ұйымдастырылуында тағы бір мақсат бар. Ол ақындардың ел алдында шығып, топтасып өлең оқыған сәтін мәңгілікке таспаға таңбалау, бейне жазба қалдырып, құнды мұрағат қорына қосу. Сол үшін шараны бастан аяқ Жетісу арнасы таспаға түсірді. Кештің толық нұсқасы жуық арада көрермен назарына ұсынылатын болады. Мұхит Тоқтасын, Тимур Байбосынов, Жетісу арнасы. Алматы облысында халықтың 30% бұқаралық спортпен шұғылданады. Бұл көрсеткішті арттыру үшін аудан орталықтары мен ауылдарда спорт нысандарын арттырудың маңызы зор. Сондай бір спорт кешені Есік қаласында ашылды. Енді Есіктегі ересектер де жастар да жаңа ғимаратта спорттың 11 түрімен белсенді айналысуына мол мүмкіндіктері бар. Спорт сарайын салу үшін үкімет бюджетінен 470 миллион теңге қаржы бөлінген. Стадион мен жүгіру алаңын қоса есептегенде кешенің жалпы аумағы 2,5 гектар. Спорт сарайында дене шынықтырып, спорттың сан түрімен шұғылдануға бар жағдай жасалған. Ашылу рәсімінде сөз сөйлеген аудан әкімі Бинали Исқақ осы жайттарға тоқталды. Спортты сергеткен жандарға түрлі жарыстарда жеңіс тіледі. Ел спортына елеулі үлес қосқан спорт ардагерлерін марапаттады. Сонымен бірге атанаға қорытындысы қалған 25 жасөспірімге өңірлерді дамыту 2020 бағдарламасы арқылы Қарасай ауданында салынған Асыл Арман тұрғын үй кешенінен 25 пәтердің кілттерін табыстады. Спорт кешені біз 15 Қазақ ауданы халқының спортқа баулуына, спортты дамытуына және ары қарата мына өзіміздің ұрпағымызды тәрбиелеуге арналған спорт сарайы болып есептеледі. Спорт кешенінде футбол, волейбол мен баскетбол ойындарына арналған залы бар. Жыл сайын Еңбекші Қазақ ауданының құрама командалары осы спорт түрлерінен жоғары табыстарға жетіп жүр. Ал соңғы кезде ауданда бокс үйірмелері көптеп ашыла бастады. Енді жеткіншектер жаңадан салынған кешенде шеберліктерін шыңдайды. Мен Марден, жасым 15-те. Мен ауылда бокспен енді мына жақта жақсы. Өзімізге көп мүмкіншіліктер, ринг жаңадан насылған мүмкіншіліктер көп. Сол жарыс. Жарысқа қатысуға мүмкіншіліктер көп. Өте жақсы жылы. Спортшылар үшін қуанышқа толы күнде аудан спортының өркендеуіне үлес қосып, бұқаралық спортты жақсы нәтижелерге жеткен бірқатар азаматтар марапатталды. Ал жыл бойы 42 команданың қатысуымен өткен аудандық футбол біріншілігінің үздік 2 командасы Барыс пен Ақтоған өзара мықтыны анықтады. Алмас Садуақас, Степан Мерешко, Жетісу арнасы, Еңбекші Қазақ ауданынан. Сарқан ауданында баскетболдан жасөспірімдер мен қыздар арасында облыстық жарыс өтті. Оған Жетісу өңірінің әр аймағынан 16 команда қатысты. Бұл жарыс ел біріншілігіне іріктеу болғандықтан сайыс тартысты өтті. Баскетбол ойыны Алматы облысына жақсы дамып келеді. Әр аудан өңірлік біріншілікті өзінде қабылдауға тырысады. Соның бірі Сарқан аймағы. Бұл аудан облыс чемпионатын айына 2 рет Сарқан қаласында өткізуді дәстүрге айналдырған. Спортшылары да шыңдалып облыс құрама командасының сапында көптеп алына бастады. Жетістіктер бар. Сарқан ауданының балалары Алматы облыс құрама командасында 7-8 бала өнер көрсетеді. Қазір іріктеу өтіп жатыр. Міне қазір бұйырса 2 баламыз уже іріктеуден өтіп құрама командаға алынып отыр. Биыл өзімізге Сарқан ауданы жетістіктер 2001-лермен Сарқан ауданы чемпион болды. Бәрі
жарыс тартысты болды. Алаңда болашағын баскетболмен байланыстырған жасөспірімдер де жетерлік. Көпшілігінің арманы тәжірибесін жетілдіріп, кәсіпқой баскетболшы атану. Артынша ұлттық лигадағы командаларда өнер көрсету, ел құрамасы сапына алыну. Солардың бірі Мадияр Сегізбай. Екі жылдан бері баскетболды серік еткен ол әлемдік аренада күш сынастам дейді. Болашақта кәсіпқой ойыншы болғым келеді. Мен болашақта Қапшағай клубында ойнаймын. Ұлдар арасында бірінші орында Сарқан ауданының командасы еленді. Олар финалда Талдықорған қаласының саңлақтарын ұтты. Қыздар командалары ішінде Қарасай өңірінен келген спортшылардың асы қалышынан түсті. Екінші, үшінші орындарды Сарқан мен Талдықорғандық ұжымдар бөлісті. Осы сайыс қорытынсы бойынша жаңа облыс құрамасы жасақталды. Енді бұл команда Көкшетауда өтетін ел біріншілігіне қатысады. Жарқын Нұрланұлы, Асхат Мұсабеков, Жетісу телеарнасы, Сарқан ауданынан. Әріптестерімнің бүгінге дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.